Түркістан облысында сексеуіл алқабы ұлғайып келеді. Қызылқұм қорықшылары 3000 гектар жерге 3 миллион дана сексеуіл көшетін отырғызып жатыр. Орманшылар 5 жылда ысылдаған қызылдың құмына 41 миллион түп сексеуіл көшеттеп, бірнеше миллион дана тұқым сеппек. Отырар орман және жануарлар әлемін қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемесіне қарасты 1 миллион гектар алқаптың орманмен көмкерілген жер көлемі 700 мың гектарға жетпек. Табиғат жанашырлары осылайша президент жолдауында айтылған жасыл желек аумағын арттыру мақсатында құмды көшкіннен сақтап қалатын сексеуілді сеппе және екпе жұмыстарын қарқынды жүргізіп келеді. Сылдаған қызылдың құмын көштен сақтайтын сексеуілдің көшеттерін егу жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Орманшылар жалпы биылғы жылы өздерінің тұқым бақтарында әзірлеген мына сияқты сексеуілдің көшетін, яғни 2000 гектар жерге 3 миллион 570 мың түп көшет отырғызуды жоспарлап отыр. Президент жолдауында айтылған жасыл желек аумағын арттыру мақсатында отырарлық орманшылар 5 жылдық жоспар жасапты. Кешенді шара аясында 6910 гектар алқапқа көшет отырғызу, 26150 гектарға сексеуіл тұқымын себу жұмыстары жүргізілмек. Сексеуіл тұқымын себу және көшет егу бойынша 5 жылға межелеген 33 мың гектардан астам жердің басым бөлігі орындалып қойған. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 2020 жылғы 1 қыркүйектегі халыққа жолдауында орман қор жерлерінде 2 миллиард ағаш отырғызу іс-шара аясында мекемеде 33410 гектар жерге 41 миллион 756 260 дана сексеуіл көшеттерін орман қор жерінде отырғызу жоспарланған. Осы жоспар бойынша қазіргі таңда 2021-2024 жыл аралығында осы жоспарлар орындалуда. Қызылқұм алқабында сақылдаған су жаңа 10 техника жұмыс істеп жатыр. Сәкен Білтебаев 40 жыл темір тұлпар тізгіндеп келеді екен. Үздік механизатор күндігіне шамамен 60-70 шақырымдай жерге көшет егеді. Басты мақсат техника қауіпсіздігі. Өткен көшет егу кезінде арнайы соғада көшет егіп екі орманшы отырады. Сондықтан сақтық шарасы бірінші кезекте. Техника жаңа болған соң жұмысымыз да өнімді дейді. Қазір техника бәрі жақсы, өте жақсы. Бәрі айтарлықтай новый техника. Күздік айында ұрығын шашамыз, көктемде көшет отырғызамыз, техника безопасность дейді. Соның айтып артымызда адам болады, соның артына қарап жағып отырамыз. Арада қызметкерлер, төрт орманшылықтан қызметкерлер, 40-қа жуық қызметкер бар. Осы арада қызметкерлерге 3 палаткамыз және 1 вагонымыз қойылған, тамақ сумен бәрімен қамтамасыз етілген, азық түлікпен отын сулар бәрі жеткілікті. Жанар жағармай мәселесінде ешқандай мәселе жоқ. Лесбек Бекбосын 30 жылға жуық орманшы болып еңбек етеді. Тәжірибелі қорықшы жазы ми қайнатар аптапты ыстық пен қысы қатал қызылқұмның қырсырын жақсы біледі. Бар ғұмырын табиғатқа арнаған қорықшы өркештеліп өрілген әрбір жалдың жықпылына қанық. Сексеуіл көшетін егу наурыз сәуір айларында өте қолайлы. Өйткені жауын шашын жауып жерде ылғал мол болады. Өздігінен өсіп жетілуі баяу жүретін сексеуілді көшеттеп егу дән себуге қарағанда әлдеқайда тиімді. Өйткені тұқым бақта өсірілген көшеттер жергілікті жерге бейім әрі төзімді келеді дейді Байыр қорықшы. Бір жыл екі жылдық көшеттер бұл өзіміздің жергілікті дәндерден теріп арнайы тұқым бақтарда дән себу өсіреміз. Екі жылдан кейін екінші бір жерге арнайы дайындалған жерлерге апарып отырғызамыз. Мынаның оны көріп тұрғандай бұл бойы 25 сантиметр. Екі жылда сондай тамырымын өте тамыры несі сапасы өте жақсы. Мына көктем айында отырғызатын себебіміз мына көктемде ылғал көп болады жерде. Мына тамыр болғаннан кейін бұл тамыры тез алады. Сондықтан бұл көшет қып отырғызған дән сепкен қарағанда тиімділеу. Жалпы 5 жылда құмды алқапқа 41 миллион түп көшет отырғызу жоспарланған. Отырар орман және жануарлар әлемін қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемесіне қарасты 1 миллион гектар алқаптың орманмен көмкерілген жер көлемі 700 мың гектарға жетпек. Қазір Байырқұм орманшылығы нөмірі 3-ші айналым 31-32 кварталда жер дайындалып, жаңағы сексеуіл көшетін отырғызу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазір бұл жерде 10 техника, 40 адам жұмыс істеп жатыр қазір. Қазіргі таңда бұл сексеуіл көшетін өзіміздің тұқымбақта қазылып, арнайы жаңағы тыңайтқышқа салынып, малынып алынып, арнайы техникамен отырғызамыз. Табиғат қорықшыларының сөзінше сексеуіл құмды көштен сақтап қана қоймайды. Аң құстың паналауына жағдай жасап, жер құнарын арттырады.
сексеуіл орман алқабының кеңейгендіктен қызыл кітапқа енген аңқұстардың да қатары артқан. Шөл даланың шырайы кіріп, табиғат қайта түрленгендіктен экологиялық жағдайды жақсарып келеді дейді орманшылар. Қанат Жүнісбек, Ролан Рүстем, Диана Алиқызы, жаңалықтар.